520 үшінші есеп теңдеуді шешіп дұрыстығын тексеріңдер. 6 теңдеу берілген балалар үшеуі қосуға, сосын азайтуға үшеуі. Мен мына жерде қосудан екеу, азайтудан екеу шығарып қойдым. Енді азайту мен қосудан бір-бірден қалдырып қойдым, қазір бірге шығарамыз. Мынау шыққан есептер. Сол кезде мынаны қалай шыққанын түсінесіңдер. Қазір түсіндіріп отырып бірге шығарайық. 8-ден x -тан 1, x қосу x -тан 1 тең 8-ден 3. 8x x 8-ге біз ең бірінші ортақ бөлім келтіреміз. Ең кіші ортақ еселік. 8x x және 8-ге. Бұларға ортақ бөлім 8x болады. Себебі 8x 8x қыда бөлінеді қалдықсыз. 8x x қа бөлінеді, е? X пен x қыстар кетті 8 қалады. 8x 8-ге де бөлінеді. 8 пен 8 қыстарды x қалады. Сол 8x барлығына бөлінеді екен. Осы өзі болады ортақ бөлім. Ал мына есептерде олай болмаған. 4x x 16-ға 16x болған мына ортақ бөлім. Ішінен болмаған біреусі 16x болған. 16x 4x қа бөлгенде 4 қалады, 16x x қа бөлгенде 16 қалады, 16x 16 қа бөлгенде x -тің өзі қалады. Тоқтаушы көбейткіштер осылай табылады. Ал мына жерде өзінің ішінен табылып тұр екен. Ең үлкені, яғни 8x барлық бөлімдерге бөлінеді екен. Енді кеттік, тоқтаушы көбейткішті табайық. 8x-ті 8x қа бөлеміз, 1 қалады. 8x-ті x қа бөлеміз, 8 қалады. X пен x қысқарып кетеді. 8x-ті 8-ге бөлеміз, x қалады. Енді жазамыз. Ортақ бөлім 8x. 1 мен 1-ді көбейтеміз, 1. Қосу 8x. 8-ге 1-ді көбейтеміз, 8 болды. Тең 8x. 3-ге x-ті көбейтеміз, 3x. Енді бөлімдер бірдей, алымдарын қосқан кезде міне мынау шыққан, иә? Сонда 1 қосу 8 тең 3x деген теңдеу шығады. Осыны шығарамыз. 1-ге 8-ді қоссақ 9, ол тең 3x-ға. Осы жерден x табу үшін 9-ды бөлеміз 3-ге. X тең 3. Болды, теңдеуіміз шықты. Және тексеріңдер деген. Тексерейік x-ті. Мұның мәні осы x-ті орнына қоямыз. 1, 8 көбейту 3-ге, мен 24 деп сразу жазам. Түсініп отырсыңдар ғой, 3 мен 8-ге көбейтіліп тұр, x-тің орнына қойып жатырмын мен. 8-ге 1 бөлінген x, x-тің орнына 3-ті қоямын. Тең, осыны есептейін, сол кезде 8-ден 3 шығу керек, көрейік. Ортақ бөлім 24 болады. Маған 8-ден, тоқтаушы маған 1-ден. Сонда 1-ге 8 қосылады, 9 болады. Екеуі қысқарады, солай ма? 3-ке қысқарады. 9-ды 3-ке бөлсем 3, 24-ті 3-ке бөлсем 8. 3-ден 8, 8-ден 3 шықты, ол тең 8-ден 3-ке. 8-ден 3-ке тең болды. Теңдеуіміз дұрыс екен. Енді азайтуға тура осындай бір мысал. X-тан 1 азайту 5X-тан 1 тең 15-тен 2. Ортақ бөлім 15X болып. 15X. 15X-ді X-ға бөлсем 15 қалады. 15X 5X болсын 3 қалады. 15X-ті 15-ға бөлсем X қалады. Жазамыз енді. 15X ортақ сөз азайту. 15X 3-ге 1-ді көтем 3 тең болады. 15X ортақ бөлім 2. 2-ге X-ді көтем 2X болады. Тура жаңағыдай бөлімдер бірдей, алымдарын енді 15-тен 3 алған кезде 2X қалады деген теңдеуді шешеміз. 15-тен 3-ті алсақ 2x қалады екен. Енді x табайық. Мына жерде 15-тен 3 алсақ 12 ғой. Яғни 2-ге 6-ны көбейтсек 12. Қазір x-іміз тең 6 болып шығу керек. Көрейік. 15-тен 3-ті аламыз 12. Тең 2x x табу үшін 12-ні бөлеміз 2-ге. X тең 6. Теңдеуді шештік. Енді тексереміз. X-тің орнына 6-ны қоямыз. 1 бөлу 6, азайту, 1, көбейту, 5-ке, енді x-ті көбейтем, ол деген сөз, 5-ті көбейтем 6-ға. Онда 30 болады, тең. Ортақ бөлім, шығара берейін, 30, 36-та бөлім, 5 тоқтаушы көбейткіш. Маған 1-ден, онда 5-ден азайтамын 1-ді. 4 болады, тең. 4 пен 30 қысқарады. 2-ке қысқарады. 4-те 2 бөлсек 2, 30-те 2 бөлсек 15. Сонда 15-тен 2 шықты. Дұрыс екен, яғни 15-тен 2 шықты. Теңдеуіміз дұрыс екен. 525-ші есеп дәлелдеңдер дейді. Мен мына жерге жалғастырып жаза берейін. Бірінші есеп. Бөлімін жазып қоямын. Ой, алымын жазып қоямын. Бөлімін қазір ықшамдаймыз. 4. Енді бөліміндегі сандарды қосып шығайық. 3, 6, 10, 13, 15, 16.
16 шықты. Азайту. 5555. Көбейту. 5555. Бөлім көп қосып шығайық. 3, 6, 10, 15, 19, 22, 24, 25. Енді бізге оны азайтқан кезде 0 шығу керек, азайту керек біз. Ол үшін ықшамдайық. Мынаны қысқаратынды жасайық. Алымы 4 болғандықтан бөлімін 16 төрттерге жіктейік. Ол 4 көбейту 4 болады. Көбейту 4444. 16-ны 4 көбейту 4 деп жіктедік. Тура сол сияқты 25-ті 5 көбейту 5 деп жіктейміз. Себебі оның алымында ылғи 5555 көбейту 5555 бар. 5 көбейту 5 деп жіктедім. Енді қысқартамыз. Мына 4 пен 4444 қысқарады 4-ке. 4-4-ке бөлсек 1, 4444-ті 4-ке бөлсек 1111. Тура солай мына 4 пен мына 4 қысқарады. 1 қалады, мына жерде 1111 қалады. Мына жерде бөлім 1 болып кеткендіктен сразу 1111 көбейту 1111 деп жаза салайын, иә. Азайту. Мына жерде тура солай 5 пен 5555 қысқарады, 1111 қалады. Мына 5 пен тоже қысқарады, 1111 қалады. 5555. Көбейту. Енді мына көбейтінді мен 2 көбейткіш 1-дей болып тұр, иә. Ал 1-дей көбейткіштерді азайтқан кезде ол 0-ге тең. Осымен дәлелденді. Келесі екінші. Тура осыған ұқсаған есеп. Мен қосайын, 1-ге 3-ті қосам. 2, 3, 6, 10, 13, 15, 16. 16 болды, ал үстінде 22222 тұр. Яғни 16-ны 2-нің неше дәрежесі түрінде көрсетсек болады? Мен жүгіз сұрағыз жазам 16-ны. 2 көбейту 2-ті 4 болады, 10 көбейтем 2-ке 8, 10 көбейтем 16. Міне, 2 көбейту 2 көбейту 2 көбейту 2 деп жазсақ болады. Бөлімінде алымында 22222 көбейту 22222. Азайтамын. Енді екінші бөлшек 33333-ті жазып қоя берейін. Көбейту 33333. Енді бөлімді қосып шығайын. 3, 6, 10, 15, 21, 26, 30, 33, 35, 36. 36 шықты. Енді 36-ты қалай жіктесем болады? 3-пен қысқаратындай. 3-терге жіктейін, иә. 3 көбейту 3 неше болады? 9. 9-ды 3-ке көбейсем 27 болып кетеді, одан кейін 36 шығарамай қаламын. Сондықтан қалған 2-ке көбейтем. 9-ды 2 көбейту 18, оны тағы да 2-ке көбейтсем 36 болады. Немесе 3 көбейту 3 көбейту 4 десем де болады. 3 көбейту 3 көбейту 4 деп жаза берейін. Келесі енді қысқартайық. Мына 2 мен мына 22222 қысқарады. Не қалды? 1, 1, 1, 1, 1, 11111 қалды. Мына 2 мен мына 2 қысқарсын. 11111 қалды. Тең қалғандарын жаза берейін мына жерде. 11111 көбейту 11111. Бөлімінде 2 көбейту 2, яғни 4 қалды. Азайту. Жалғастырайын. 33, қысқартам. Мына 3 пен 33333-ті қысқартам. Сол кезде 1, 1, 1, 1. Бір артық жазып қойдым өзіме. Есе болу керек. 1, 2, 3, 4, 5. Иә, біреу артық жазып қойдым. Так. Сонда қысқартты не қалды бізде? 11111 қалды. 11111. Жазамын. 11111 көбейту 11111 болады қыздар. Мына үш пен мына 33333 қалады да 11111 қалады. Жаздық, енді бөлімінде тоже 4 қалды. Енді қараңыздар, 2 бөлшек 1-дей болды, иә? 4-тен 11111 көбейту 11111. Және азайту 4-тен 11111 көбейту 11111. Саннан санды алып тастап, 1-дей санды өзінен өзі алып тастаса, ол 0-ге тең болады. Міне осымен екінші есеп дәлелденді. 526-шы есеп. Шебер тапсырманы 5 сағатты, ал оның үйренушісі 3 сағатты, 7 сағатты орындайды. Шебер 2 сағат, ал оның үйренушісі 3 сағат жұмыс істеген соң, тапсырманың қандай бөлігі орындалмай қалды?
яғни шебер мастер 5 сағатта бітіреді екен жаңағы барлық жұмысты жалғыз өзі істесе, бірақ ол 2 сағатын ғана істепті, 5-тен 2 дейміз. Қосу үйренушісі оның 7 сағатта істейді, сол 7 сағаттың 3 сағатын істеген. Енді осы екеуін қосайық, сол кезде екеуінің бірге жасаған жұмысы шығады. 35 ортақ бөлім 5 пен 7-ге, 35-ті 5-ге бөлеміз 7, 7-ге бөлеміз 5. 7-ге 2-ні көбейтемін 14, қосу 15. 3 пен 5-ті көбейтемін. Тең, қосамыз 29 бөлімінде 35. Екеуі бірге, яғни шебер плюс үйренушісі. Екеуі жасаған. Яғни бүкіл жұмысты 35-ке бөлсек, соның 29-ын жасапты. Ал енді бізге сұрақ орындалмай қалғанын табу керек. Бүкіл жұмысты 35-тен 35-те алсақ барлығын. Содан азайтамыз жаңағы екеуі бірге жасаған жұмысты. Орындалмай қалған жұмыс шығады сол кезде. Бөлімдері бірдей жазып қоямыз, алымдарын азайтамыз. Мында 6. Бұл орындалмай қалғаны. Алмаған бөлігі. Болды. 527-ші есеп бақылау жұмысына сыныптағы оқушылардың 6-тан 1-і 5, 3-тен 1-і 4 алды. Сыныптағы 15 оқушы бақылау жұмысынан 5 және 4 алды. Сыныпта бақылау жұмысына барлығы неше оқушы қатысты? 6-тан 1-і 5, 3-тен 1-і 4. Екеуін қоссақ қанша шығады екен? Сол қанша бөлік шықса, сол 15 оқушы екен, көрейік. 6-тан 1-ге 3-тен 1-ді қоссақ, ортақ бөлім 6. 1-ден 2-ден. 1-ге 1-ді көбейтеміз 1, 2-ге 1-ді көбейтеміз 2. 6-дан 3 болады. 2-ге қысқарады 3-ге, сонда 2-ден 1 қалады. Бұл 4 алған және 5 алған оқушылар. 5 және 4 алған оқушылар. 2-ден 1 екен. Енді сол бізде 15 оқушы екені белгілі. Қараңыздар. Мысалға бір сыныпта оқушылар тең де 2-ге бөлдіге, 2-ден 1. Соның біреусі, міне, 15 екен, 15 оқушы, 2-ден 1-і 15-ке тең. Яғни, екінші жартысы да 15-ке тең болады, сонда барлығы 30-ға тең екен көріп отырмыз. Ол үшін 15 деген сан 2-ден 1 бөлігі болса, барлығын табу үшін 15-ті көбейтеміз 2-ке. Сонда 30. Барлығы оқушы жауабы. Сыныпта бақылау жұмысына барлығы 30 оқушы қатысты. Оқушы қатысты. Бес жүз жиырма сегізінші есеп әңгімедегі сөздердің 15-тен 2-сі етістіктер, ал зат есімдер одан 6-дан 1-ге артық. Егер әңгімедегі 36 сөз зат есім болса, әңгімеде барлығы неше сөз бар, неше сөз етістік? Етістік 15-тен 2-сі екен, 15-тен 2 бөлігі екен, зат есім 6-дан 1-ге артық екен. Осы етістіктен зат есім 36 сөз. Неше сөз етістік, неше сөз бар жалпы әңгімеде. Және етістік неше сөз екен табу керекпіз. Шешуі бірінші зат есімнің таулығы, оның анық айтылмаған осынша бөлігі деп. Сол артық екен айтқан етістіктен, сол етістіктен қанша артық, соны қосып таулайық. 6-дан 1-ді қосамыз. 15 пен 6-ға ортақ бөлім 30 болады. 2-ден 6-ға 5-тен. 2 жерде 2-ні 4, 5-ке 1-ді көбейтеміз 5, 30-дан 9 болды. 3-ке қысқарады, 10-нан 3 қалды. 10-нан 3 бөлігі, яғни әңгімедегі сөздердің барлығын 10-ға бөліп соның 3-еуін алсақ, сол зат есім екен. Сол 10-ға бөліп 3-еуін алған кезде, сол 36 сөз. Түсінесіңдер ма, бөлікті не екенін, сөзді не екенін, мысалы 10-ға бөлген бүкіл әңгімені 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оңға бөлгене, соның қандай да бір үш бөлігі 36 сөзге тең екен. Үш бөлігі, үшеуін аламыз, сол 36 сөз зат есім. Зат есімді таптық. Енді бүкіл әңгімен тауып алу керекпіз, мынаның барлығын. Ол қанша енді тең де бөлген жоқ, түсініп отырған шығарсыздар, мынау жерде үш бөлік бар. Жарайды, тең де бөлейінші, чтоб жақсылап түсінікті болу үшін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 деп міне 10 бөлікке бөлдім. Сол 10-ның 3 бөлігі 36-ға тең. 1, 2, 3 міне мынау. 36-ға тең. Біз мынаның барлығын табу керекпіз. Ол үшін не істейміз? 36-ны 10-ға бөлдіге міне?
мына жерде 36-ны 10-ға көбейтеміз, 3-ке бөлеміз. 36-ны көбейтеміз, яғни 10 бөлікке бөлдік қой соған, және 3 бөлігін алдық, бөлеміз 3-ке. Сонда көбейтсек 360 болады, 10-ны 3-ке бөлсек 120. Сонда кітапта барлық, жаңа әңгімедегі сөздер екен. Барлық сөз. Сөз деп қойын, барлық сөз. Барлық сөз таптық, 120-ға тең болды. Енді анаған жауап таптық уже. Енді етістік неше сөз дейді? Етістік біз білеміз 15-тен 2. 15-тен 2 бөлік мынаның. Ол үшін не істейміз? 120-ны бөлеміз 15-ке, 15-ке бөліп, бөлдіге, соның 2-ін аламыз. Сонда 2-ге көбейтеміз. Сол бізде етістік шығады. 120-ны 15-ке бөлсек 8-ден, 8-ді көбейтеміз 2-ге. Тең 16. Бұл бізде табылды етістік. Етістік сөздер. Етістік сөздер 16. Жауабын жазамыз. Бірінші сұраққа неше сөз дегенде 120 сөз. Екінші сұраққа етістік неше сөз дегенде 16 етістік. Малыш ұтқаланч. Йо, жаным, алауын. Бесінші 29-шы есеп. Ерболдың әкесі оның алдында 240 метр қашықтықта 70 метр минут жылдамдықпен жүріп барады. Итімен келе жатқан Ербол әкесінің соңынан 130 метр минут жылдамдықпен жүгірді. Сол кезде ит Ерболдан Ерболдың әкесіне қарай және одан кері қайтып Ерболға қарай тағы сол сияқты 160 метр минут жылдамдықпен жүгірді. Ит Ербол әкесін қуып жеткенше жүгірді. Ит неше метр жүгірді дейді. Ары қашықтығы 240 метр. Әкесінің жылдамдығы 70 метр минутына, Ерболдың өзінің жылдамдығы 130 метр минутына, яғни ол жүгірді. Ит жүгірген кезде ол 160 метр минут жылдамдықпен жүгірді. Енді қараңыздар, суретін салып, бірінші көз алдымызға елестетіп түсініп алайық, сосын кейін ары қарай шығарамыз. Әкесі кетіп бара жатыр, қандай жылдамдықпен? 70 метр минутына, иә. Ал Ерболдың өзінің жылдамдығы 130, себебі ол жүгіреді, иә. Былай қаратай кетіп бара жатыр Ербол, мына жерде Ербол дейік, мына жерде әкесі былай қаратай кетіп бара жатыр. Әкесі мына бұрыштан, ал мынау деген 240 метр. 130 метр минут жылдамдықпен әрине 70 метр минут жылдамдықпен кетіп бара жатқан адамды қуып жетіп алады, иә, мына жүгіріп. Қандай да бір уақыт өткеннен кейін қуып жетіп алады. Енді итші, ит 160 метр минут, даже Ерболдың жылдамдығы да көп, ол ары бері жүгіреді. Былай жүгіреді, одан қайтадан былай жүгіреді. Сол мына Ербол әкесімен кездескенше ит жүгіріп отырады ары бері. Сол ит қанша метр жүгірді, соны табу керекпіз. Ол үшін уақыт тауып алу керекпіз, иә. Ербол қай уақытта әкесін қуып жетті? Сол уақыт белгілі болса, соны 160-қа көбейте салса қанша метр жүрген шығады иттің. Ал енді уақытты табайық. Сонымен біз бірінші балалар В жақындау тауып аламыз. Себебі әкесін Ербол қуған кезде 70 метр, 30 метр минут жылдамдықпен қуған кезде қанша минутына жақындап отырады, соны табамыз. Ол үшін Ерболдың жылдамдығынан азайтып тастаймыз әкесінің жылдамдығын. Ол тең болады 130 азайту 70 тең 60. 60 метр минутына. Бұл деген сөз минутына 60 метр жақындап отырады екен. Енді жылдамдықты таптық, жақындау жылдамдығын. Уақытты табайық енді, осы 240 метрді қай уақытта олар кездеседі екен. Ол үшін есті бөлеміз В-ға, В жақындауға. Тең болады есті деген 240 метр, бөлеміз 60 метр минутына. Тең болады, қанша болады? 4 болады. Сонда қараңыздар, 4 минут екен, яғни итте сол 4 минут бойы жүгіре береді деген сөз. Иттің ес, ит табу үшін не істейміз? В-ны көбейтеміз Т-ға. В деген иттің жылдамдығы ол 160 метр минутына. Минутына. Оны көбейтеміз Т уақытқа, яғни 4 минутқа. 164-ке көбейтеміз 0, 4 жерде 24, 2 ойда, 1 жерде 4, 4 ойда, 2 мен 6 болады. 640 метр екен. Минутпен минут қысқарады, сонда метр қалады. Яғни ары қашықтық ес тең 640 метр болды. Жауабы осы. Метр. Жауабы осы.
530 есеп, іште 34-ші суреттегі фигураның көлемі табыңдар. Не мына фигураның ауданын, ой, көлемі табамыз. Көлем дегеніміз кеңістік фигурасы, оның ұзындығы болады, ені болады, және биіктігі болады. Сол үш өлшем берілген екен, мына үлкен қораптың ұзындығы 7, ені 4, биіктігі 6. Мен жазып қойдым. Енді бізге тағы да бір ші кесіп алынған, е? Осы көлеміне жатпайды. Осыны алып тастаймыз. Сондықтан соны А2, Б2, С2 деп жазайын. Нешеге тең екен өлшемдер. А2, ал бізде А1 болса, мен 7 дециметрді жазып қойдым. Енді тура соны Б2, А2 деп жазайын. Бізде бұл берілмеген, бірақ та мына жердегі өлшемдер берілген 2 және 2. Барлығы 7 болса, 2-ні 2-ні алып тастаса қанша қалады? Яғни 7-ден алып тастаймыз 4-ті, 2, 2, 4 қой. Онда 3 қалады. 3 дециметр екен. Мына жер. Енді мына жерді табайық. Бұл бізде биіктігі. Жоқ, биіктіктен бұрын біз нені табайық? Б енін табайық. Ол бізде міне мынау. Мына сызық. Ол мынаған тең. Ешқандай да ештеңені азайтпаймыз. Ол ажан, ол тесік сияқты болып тұр ғой. Көріндер ғой, мына жақтан соңына дейін деген сөз. Онда ол да 4 дециметрге тең болады. Б2 4 дециметрге. Енді С2-ні табамыз. С2-ні, С2, міне мынау. Ол мына жерге. Не істейміз оны? Мына жағы 2 дециметрге тең, мына жағы 2 дециметрге тең дейді. Ал жалпы 6-ға тең ол. Онда 6-тан 2-ні аламыз 4, 4-тен 2-ні аламыз 2. С2 2-ге тең болады. Мен жазып қояйын 6, азайту 4, тең 2 дециметр. Барлық қабырғалар табылды. Енді үлкенінің көлемін тауып, сосын кішісін тауып, мына алып тастайтын екеуін азайтсақ, мына үлкен фигураның көлемі шығады. В тең А, В, С деген формуламен табамыз, е? Көбейтіп. В1-ді табайық. Үлкен мына қорапшаның барлығын табайық. Ол үшін А1, В1, С1-ді көбейтеміз. Тең мәндерін қояйық. 7, көбейту 4, көбейту 6. Тең болады 168 дециметр куб болады. Көлемнің өлшем бірлігі куб. Ұмытып кетпеңдер. Және мынаның жағындарына бәрін өлшем бірліктерін жасағандар болады. Дециметр, дециметр, дециметр. Сол кезде 3 дециметр көбейтіліп, дециметр кубты береді. Келесі B2-ні тауып аламыз. Ол мына ішіндегі кесіп алынған фигура. Ол А2, Б2, С2-нің көбейтісіне тең. Мәндерін орнына қояйық. 3 көбейту 4, көбейту 2. Так, 12, 24, 24 дециметр куб болады. Енді жалпы V-ны табу үшін V1-ден азайтамыз V2-ні. 168-ден азайтамыз 24-ті. Тең болады 144 дециметр куб. Жауабы табылды. Фигураның көлемі 144 дециметр куб. 531-ші есеп, бөлшектің негізгі қасиетін пайдаланып, А-ның мәнін табыңдар дейді. Бірінші, 18 бөлген А қосу 23 тең 5-тен 3-ке. Мына жерде үлгі берілген, үлгіні қарап түсініп алсаңдар да болады. Мен де түсіндіре кетейін. Так, бөлшектің негізгі қасиеті деген балалар, мысалға алмында бөлімде бірдей санға көбейтсек, немесе бірдей санға бөлсек, тура сондай соған тең бөлшек шығады. Мысалға мына жерде 18-ді 6-ға бөлген 3 шыққан, иә? Яғни А қосу 23-ті 6-ға бөлгенде 5 шықты. Түсініп отырық па? Қарайық. 18-ді бөлеміз 3-ке тең 6. Иә? 3-ті 6-ға көбейтсек 18 шықты ғой. 5-ті де 6-ға көбейтсек А плюс 23 тең 5 көбейту 6-ға. Осында теңдеу шығады. Жалпы одан да түсінікті болу үшін мысалы мынандай мысал келтірейін. 3-тен 2-ні алайын, иә? Ал мында бөлімде 6-ға көбейтейін мысалы. 12, 18 шықты. Бұларды тең бөлшек деп айтамыз. Немесе мынандай бөлшек алайын. 15-тен 5. Ал мында бөлімде 5-ке бөліп тастадым. 5-ті 5-ке бөлсем 1, 15-ті 5-ке бөлсем 3. Екеуі тең бөлшек. Түсінікті ғой. Сол сияқты 5-тен 3-тің ал мында бөлімде 6-ға көбейтсек 18 болады. 6-ға көбейтсек А қосу 23 болады. Деп осындай теңдеу қылдырып аламыз да А-ны табамыз. Мен өшіре салайын. А-ны табу үшін не істейміз? А қосу 23, 5 пен 6-ны көбейтсек 30.
A'ны табу үшін 30-дан азайтамыз 23-ті. A тең 7. Ал 7 орнына қойып көрек. 7-ге 23-ті қосамыз 30, е? 5-ке 6 көрсек 30 міне шықты. A'ны дұрыс тауыппыз. Келесі тура солай. 7-ге қандай санды көбейтсек 21 шығады. 3-ті, е? Яғни біз 4-ті де көбейтеміз 3-ке. Тең 8 қосу 2A. Әжірге 21 бөлі 7 деп жазып қойым керек пе еді. Мына 3 қайдан келді деп түсінбей қалмайсыңдар ма? Тең 7 міне көрдіңдер ма? 7 осыдан шыққан 21 міне. 3-ке бөлгеннен шыққан, е? Немесе 7-ге 3-ті көбейткеннен шыққан. Енді біз мына бөлшекті алу үшін 21-дің үстінде тұрған алымын алу үшін 4-ті 3-ке көбейту керекпіз. Сол кезде 8 қосу 2 ашады. Қосайық. 7, 12 болады, е? 12 тең 8 қосу 2а. На теңіздің оң жақтарын сол жаққа, на 12-ні мына жаққа ауыстырып жаза берсек те болады. Сол үшін 2а-ны былай жазайын да, тең 12 азайту 8 деп. Теңдіктің екінші жағын көшірейін. Сонда 2а тең 12-ден 8 алсақ 4. А-ны табу үшін не істейміз? 4-ті бөлеміз 2-ге. А тең 2. Орнына қойып көрейік. 2-ні қойсақ 2 жерде 2-ні 4. 8-ге 4-ті қоссақ 12. 7-ні 3-ке көбейткенде 21 болды ғой. 4-ті де 3-ке көбейтсек міне 12-міз шықты, иә? Жаңа 2 жерде 4, оған 8 қосамыз 12. Яғни теңдеуіміз дұрыс шықты. Келесі үшінші тура солай. 5-ті қандай санға көбейтсек 30 шығады. Немесе 30-ты 5-ке бөлейік 6, иә? Яғни 6-ны көбейтсек тең 30 шықты. Тура солай. Көбейтеміз 12-ні 6-ға, тең міне мына сан шығады. Жазамыз. 12 көбейту 6 тең 44 қосу 7а. Осы жерден 7-ні анық табу керекпіз. 12-ге 6-ны көбейтеміз. 72, иә? Тең 44 плюс 7а. Теңдіктің оң жағын сол жағып, сол жағын оң жағып жаза берсек болады. Ешнәрсе өзгермейді. 7а тең 72, иә? Енді 44 теңдіктің мына жағына мына жақта тұр деп есептейміз ғой. Қазір былай жазайыншы. Сендер қазір неғып плюс болмады, неғып минус болды деп түсінбей қалар мүмкін. 7а қосу 44 деп міне жаздым, е? Тұрмын. Тең 72. Тура солай теңдіктер, просто оң жағы сол жағына, сол жағы оң жағына ауысты. Енді болды. 7а-ны табу үшін 72-ден азайтамыз 44-ті. 7а тең 28, е? 7, ой, енді а-ны табамыз. 28-ді бөлеміз 7-ге. А тең 4-ке. Қояйық орнына. 4 жерде жетім 28, е? Қойсам. 28-ді 44-ке қоссақ 72. 12-ні 6-ға көбейтсек, шынымен де 72 шықты. Дұрыс шығарыппыз. 4-ші, 5-ші, 6-сын шығарайық. Осы есептің балалар, мен енді жаңағындай ұзақ түсіндірмейін. Қайдан шықты деп түсінбей қалсаңдар, сол алдындағы 1-ші, 2-ші есепті қарайсыңдар. Кеттік. 9-ға 6 көбейтсек 54, яғни 1-ге де 6-ны көбейтеміз. Ол 6 болады. Тең 5а-14 деген теңдеу шығады. 5а-ны табу үшін 6-ға қосамыз 14-ті. 5а тең 20, а тең 20-ны бөлеміз 5-ке, а тең 4. Келесі 2-ші 5-ші есеп. 3-ке 7-ні көбейтсек 21, яғни 8-ді де 7-ге көбейтсек, міне мына сан шығады. Мына өрнек пока что, иә. 8-ге 7-ні көбейтеміз 56, тең 4 а плюс 8. Енді мына көбейтіліп тұр 4 бөлу, бұл теңдіктің мына жағына өтеді. 56 бөлу 4 тең а плюс 8 қалып. 56 4-ке береміз 1, 4 е 14 тең а плюс 8. А-ны табу үшін 14-тен 8-ді азайтамыз. А тең 6-ға. Келесі 6-сы. 15-ке қаншаны көбейтсек? 6-шы есеп. 45-тен 14 тең 7а минус 5 бөлінген 90. 45-ті 2-ге көбейтсек 90, е? Яғни 14-ті де 2-ге көбейтсек, міне мына көрнек шығады 7а минус 5 деген. 14-ке 2-ні көбейтеміз 28, тең 7а минус 5. 7 теңдіктің көбейтіліп тұр, е? Бөліп өтіледі, сонда 28-ді бөлеміз 7-ге, тең а минус 5 қалады. 4 қалып бөлінді ден а минус 5. А-ны табу үшін 4-ке қосамыз 5-ті. А тең 9-а. Осымен 531-ші есеп аяқталды.